мемлекет басшысы туризм және спорт министрін қабылдады министр қытайда өткен азия және пара азия ойындарының қортынсы бойынша жүргізілген сараптама нәтижелері жөнде есеп берді президент қасым Жомар тоқаев министрлікке қарасты салалар бойынша нақты міндеттер жүктеді туризм және спорт саласындағы бірқатар заңнаман әзірлеу үшін сапалы әрі кезең кезеңмен жұмыс жүргізуді міндеттеді президент спортты дамытуға жаңа қарыс қалыптастыруды тапсырды сонымен бірге заңнамалық базаны жетілдіру елдің туристік әуеуетін одан әрі дамыту туралы ақпарат берілді